Биыл өңіріміздің денсаулық сақтау саласының материалдық-техникалық базасын жаңалауға облыс бюджетінен 700 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Оның жартысынан көбі медициналық құрылғылар мен жедел жәрдем көлігін сатып алуға жұмсалған. Тақырып тәріптесім Айгерім Ержанова жалғастырады. Қазір облыстық кардиологиялық орталықтың кардиология бөлімшесінде 13 емделуші жатыр. Науқастардың барлығы да күрделі отадан өткен. Бүгінде жағдайлары бір қалыпты. Мәселен, мына 65 жастағы ер адамға осыдан бірнеше күн бұрын аорталық канарарлық шунттау жасалыпты. Қазір ол күнделікті кеңейтілген диализ аппаратына қосылған. Бұл оның бүйрегінің дұрыс жұмыс жасауына көмектеседі. 18 миллион теңгенің германдық қондырғысы орталыққа осыдан 4 ай бұрын әкелініпті. Бұл құрылғы бүйрек жетіспеушілігі бар пациенттің қанын керексіз заттардан тазартуға септеседі. Өте ыңғайлы. Қазір жұмысымыз біршама жеңілдеді. Өткені бұрындары біз гемодиализ аппараты бар мекемелерге барып, сол жаққа ауру халде жатқан пациенттерді таситынбыз. Және ол жақтағы қондырғылар тек бірнеше сағат қана жұмыс істейді. Ал біздің мультифильтрат бірнеше күн қосулы тұрады. Аз уақыттың ішінде мұндағы мамандар аталмыш қондырғының көмегімен 10 солтүстік қазақстандықтың денсаулығын қалыпқа келтірген. Айту керек, мұндай апталап үздіксіз жұмыс жасайтын мультифильтрат әзірге өңірде біреу ғана. Бұл құрылғы ЭКМО деп аталады. Оның құны 40 миллион теңге. Бұл аппарат ауыр дертке шалдыққандардың жүрегімен өкпе қызметін уақытша атқаралады. Мәселен, жыл басынан мұндағы кардиохирург мамандар 5 адамның өмірін сақтап қалған. Ал облыстық перинаталдық орталықтың медициналық қондырғыларын жаңартуға биыл облыс қазынасынан 20 миллион теңге бөлінген. Бүгінде мекемеге жалпы сомасы 4 миллион теңгенің 10-ға жуық құрылғысы әкелінген. Оның ішінде қан компоненттерін сақтауға арналған тоңазытқыштар мен эритроциттерді жылытуға арналған мынадай аппараттар да бар. Мұндай құрылғылар аталмыш орталықта бұрын да болған, бірақ көбісі ескірген екен. Өйткені олар аталмыш мекеменің негізі қаланған жылдары сатып алыныпты. Ал ол уақыттан бері 25 жыл өткен. Терморегулятор, он предназначен для бұл құрылғы терморегулятор деп аталады. Оны біз пациенттерімізге қан компоненттерін құю кезінде қолданамыз. Өте ыңғайлы. Аппаратта температура да көрсетіледі. Орталыққа мұндай қондырғының екеу әкелінді. Бұрындары тек біреу ғана болатын. Оның өзі сонау 91 жылы алынған еді. Жаңа құрылғының біреуі 1 миллион теңге тұрады. Жалпы ағымдағы жылы өңіріміздегі медициналық мекемелерге қондырғылар сатып алу үшін жергілікті бюджеттен 400 миллион теңгеден астам ақша бөлінген. Оның 76 миллионы кардиологиялық орталыққа, онкологиялық диспансерге 41 миллион, облыстық балалар ауруханасына 15 миллион теңге бөлінді. Және тағы басқа емдеу мекемелеріне де тиісті қаржы берілді. Жалпы 400 миллион теңгеге өңіріміздегі емханалар мен ауруханаларда қондырғылар және жедел жәрдем қызметіне 8 бірлік техника алынды. Оның екеуі облыс орталығына 3 көліктен Қызылжар және Мағжан Жұмабаев аудандарына берілді. Айту керек, келер жылы облысымызда тағы біршама медициналық құрылғылар жаңартылмақ. Бұл мақсатта облыс бюджетінен 1 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінеді деп күтілуде. Аталған сомаға 149 қондырғы сатып алынады деп жоспарланған. Ал республика қорынан бөлінетін қосымша 968 миллион теңгеге 5 жедел жәрдем көлігі мен су жаңа 7 қондырғы алынбақ. Айгерім Ержанова, Қазбек Арықбаев, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.